Хас шеберлердің сайысы бүгін қалалық мәдениет үйінде үздік шебер 2019 байқауы өтті. Оған түрлі саланың тұтқасын ұстаған 25 маман қатысып, өзара бақ сынасты. Ұйымдастырушылардың айтуынша бұндай сайыс өңірімізде алғаш рет өткізіліп отыр. Қатысушыларға қандай талаптар қойылды? Ол туралы келесі бейнематериалда. Құрылышы, сылақшы, шиномонтаждаушы, шаштараздар мен флористер. Осы мамандықта оқып және еңбек етіп жүргендер бүгінгі байқауда бақтарын сынамақ. Дәл қазір олар жиналған қауымға таныстырылып тапсырмаларын алуда. Тапсырмаларды алғаннан кейін байқауға қатысушылар жұмысқа бірден кірісіп кетті. Мәселен, құрылышылар кірпіштен орнамент модулін салуда. Бұл сынға қаладағы мықты деген 4 серіктестік қатысуда. Ең бастысы берілген тапсырманы мамандар сапалы орындап шығулары тиіс. Барлығына да 1 сағат уақыт берілген. Ал мына жерде сылақшылар өздеріне жүктелген міндетті орындауда. Олар да 1 сағаттың ішінде гипсокартоннан кішкентай бөлме жасап үлгерулері тиіс. Көлігіміз бұзылып қалса болды, бірінші кезекте шиномонтажға жүгінеміз. Осы саладағы мамандар да бүгін байқауға қатысып, өз шеберліктерін көрсетуде. Оларға қойылған талап мынадай: 10 минуттың ішінде темір тұлпардың алдыңғы және артқы дөңгелектерінің орындарын ауыстыру. Әзірге барлығы ойдағыдай жүріп жатыр. Ал қалалық мәдениет үйінің ішіне кірсең, құдды бір ертегілер әлемінде жүрген секілдісің. Себебі мұның іші түрлі түсті гүлдерге толы. Бұл жерде флористер күзгі гүл шоқтарын жинауда. Солардың бірі Зинаида Кузнецова, нәзік жанды өз жұмысын тыңғылықты орындауда. Күзгі тақырып болғандықтан раушан гүл, қалампыр, бақыт гүлін және егіннің масақтарын қолдандым. Гүл шоғын спиральды техника бойынша жинап шықтым. Жалпы өзім флорист маман ретінде жұмыс істеп жүргеніме 3 жыл ғана. Осы байқауға бағымды сынап көрейін деп келдім. Ал одан ары қарай жүрсеңіз шаштараздардың сайысын көруге болады. Бұл жерде жұмыс қызу жүруде. Әр қайсы бір-бірінен ерекшеленуге тырысып жатыр. Жас маман Ирина Яминскаяның жұмысы көздің жауын алып, барлығының көңілінен шығуда. Түрлі шаш үлгілерін жасауды бала кезімнен жақсы көрем. Сондықтан да шаштараз мамандығын таңдадым. Әрдайым түрлі курстардан өтіп өзімді жетілдіріп отырамын. Бүгінгі байқауға қатысып жатқанымда сол кәсіби мамандардың пікірін тыңдап, ойларын білгім келеді. Жалпы үздік шебер 2019 байқауы өңірімізде алғаш рет өтуде. Енді бұл сайыс жылда дәстүрге айналмақ, дейді ұйымдастырушылар. Бүгінгі күні қалалық әкімдікпен жалпы еңбек күні қарсаңында және де биылғы жылғы жарияланған жастар жылы іс-шарасын аясында мына кәсіби жастардың арасында әртүрлі кәсіп бойынша байқау жарияланып өткізіп жатыр. 25 адам жалпы қатысады, әр мамандық бойынша 5 қатысушы. Айта кетейік, байқаудың соңында жеңімпаздарға арнайы кубоктар мен ақшалай сыйлықтар табысталады. Дана Сәлімқызы, Даниил Тарасов, муниципалдық телеарна.